2500 теңге алатындардың қатары көбейеді. Төтенше жағдай кезінде ақысыз еңбек демалысына шыққандарға берілетін көмекті енді өзін-өзі жұмыспен қамтығандар мен ресми тіркелмей жұмыс дегендер де алады. Бірақ азаматтар электронды порталға тіркеле алмай жатыр. Бұдан бөлек тегін азық-түлік алатындардың да қатары көбейеді. Бұл жерден күн сайын 100 отбасыға азық-түлік жөнелтіледі. Мемлекеттің мұндай сәлемдемесін 3800-ден астам елордалық отбасы алып үлгерді. Енді олардың қатары тағы артады. Президент мүгедектер мен жұмыссыз ретте тіркелген азаматтар да көмекке іліксін деді. Біз қазір бір отбасыға берілетін азық-түліктерді бірге жинайтын боламыз. Алдымен міне 5 келі макарон өнімдері, сұйық май, тұз бар. Одан бөлек мұнда тағы бір жәшік тауарлар дайындалған. 2 қорап шай, ұн, печенье, күріш, одан тыс 5 келі қант бар. Бұдан бөлек міне тағы бір пакет шаруашылық тауарлар өнімдері бар. Онда ең қажетті маска да тегін таратылады, антисептик, сабын барлығы осының ішінде бар. Азық-түлік қорабы дайын болысымен мамандар бірден көлікке тиеп тиісті жеріне жеткізді. Мүмкіндігі шектеулі отбасыларда тізім келікті. Келесі күні көмекте жетті. Кешегі мынау президенттің мәлімдемесін ести сала, бүгін міне өте қуаныштымыз. Бүгін келіп атыр, 4 баланың анасымын, осы бір қызым осындай синдром даунамен ауырады, бірінші группа. Тегін азық-түлік 800 мыңнан астам адамға беріледі. 42500 теңге алатындарында санаты кеңейді. Өзін өзі жұмыспен қамтығандар мен ресми тіркелмей жұмыс істейтіндер де қолдауға ие болмақ. Высказываются обоснованные опасения. Осы төлемге ілігу үшін кейбір кірісі бар азаматтар айлаға көшуі мүмкін деген екі-үш ойлар айтылып жатыр. Естеріңізде болса, мұндай жағдай елімізде осыған дейін болды. Бірақ кейбір санасыз адамдардың салдарынан нағыз көмекке мұқтаж адамдарға қауіп төндіре алмаймыз. Көмек белгіленген тәртіп бойынша шын мәнінде мұқтаж адамдарға ғана беріледі. Жалпы 3 миллионға жуық азаматымызға қолдау көрсетіледі. Көп балалы ана Айзат Мәңкебаева таксист, бірақ такси қызметі болғандықтан жұмысы ешбір жерде тіркелмеген. Кеше звондағанда үй номерін айтты, үй номерін айтқан кезде сіздің құқығыңыз жоқ, ол 42500 теңгеге деген. Енді түнде жарлық шығып, енді құжат өткіз көреміз, егер ілініп беріп атса, әрине қуанамыз. Мөлдір Қашенова сұлулық салонында істеген. Қазір жағдайға байланысты жұмысы тоқтап тұр. Табыс жоқ. Ол енді үкіметтің қолдауынан үмітті. Егов сайтына кірдім. Ол жерден мен арғарай кіре алмадым. Бүгіндікке мен мысалы 3-4 мәрте кірдім, жұмыс істелмеді. Егов электронды порталына мөлдір ғана емес мыңдаған адам кіре алмай жатыр, өйткені жүктеме шамадан тыс. Ал әлеуметтік төлемге ілігетін естіген көпшілік қалай тіркелерлерін білмейді ал. Асима Нұрбайқызы, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.